Тәуелсіздік мерекесі қарсаңында оңтүстік Қазақстан облысының Төлеби ауданында бие сүті саумалмен емдейтін 50 орындық сауықтыру орны ашылды. Шылқы сүтімен емдейтін орталық адам ағзасының барлық бөлігіне пайдалы дейді дәрігерлер. Төлеби ауданындағы 50 адамдық сауықтыру кешенінде 100 жылқы болса, оның 30 саумал бие. Мамандар бие сүтін әсіресе жүйкеге шипал деп отыр. Буын тірек, асқазан, ойық жарасы барларда мұнда дертіне дауа, деніне шипа табатынын айтады. Ал 80 жастағы емделуші ақсақал Медеу Керімқұлов 9-шы күні қант мөлшерінің төмендегенін сезіпті. Саумал 3 рет береді. Жылы күйінде биеді сауысымен береді. Давлением 160-та 90 рет. 130-да 80-ге түсті. Массаж, Корейдің тұз шахтасы, сондай-ақ Сарағаштың шипалы суы толтырылған ванна бар. Оған қоса фин саунасы мен 25 метрлік бассейн қабылдаушыларды қол жетімді бағада қабылдай алады. Тәулігіне 5000 теңге, оған атпен қыдыру да кіреді екен. Сонымен қоса демалушылар тек қана жаңа биенің сүтін ішіп қымыз ішіп жата бермейді ғой. Атқа мініп серуендейді. Сонымен қосымша бұл жерде бірнеше емдер алады. Ашылу салтанатына арнайы келген облыс әкімі Жансейіт Түймебаев құттықтау сөз сөйледі. Ал біз өзіміздің қол астымыздағы байлықты білмейміз. Қымыз ол ем. Дертке дауа, жанға шипа, көңілге медет және сіздерге ол үлкен табыс. Шымкент қаласына жақын маңда болғандықтан мұнда қаланың бірнеше автобустары қатынайтын болған, оннан астам жұмыспен қамтылған, болашақта кешенді ұлғайту жоспарда бар екен. Ерлан Қуандықов, Ержан Сейдәзімов, Информбюро, оңтүстік Қазақстан облысы.